облыста Қызылорда телеарнасына 30 жыл. 1991 жылдың 30 сәуірінде сыр жұртшылығына алғаш рет хабар таратқан болатын. Аймақтың бастарнасы сол уақыттан бері үздіксіз жұмыс істеп, әсіресе ауылдағы ағайынның көзайымына айналған. Бір қуантарлығы тәуелсіздікпен бірге түлеген төл арнамыздың мерейтойы қарсаңында тұрақты һәм көзі қарақты көрермендеріміз өз лебіздерін жолдауда. Қазалы көрермендеріміздің ерекше құттықтауын назарларыңызға ұсынамыз. Қазалық Сержан Қожа Берденұлы біздің арнаның тұрақты көрермен екен. 80-нің сеңгіріне шыққан ғария Қызылорда телернасын 30 жылдан бері үзбей қарап келемін дейді. Әсіресе аймақ жаңалықтарын қалт жібермейді екен. Және өзінің сүйікті бағдарламалары да бар. Өзім дәрігер болғаннан кейін ұлт саулығы деген жақсы. Соны көріп тұрам өнемейін. Сосын соңғы кезде мына 30 жылдықтың аясында көне біздің бұрынғы тұлғаларды, ақын жазушыларды, композитор, әншілерді көрсетіп атсыздар, еңбек ерлерін көрсетіп атсыздар, соларды қарап, көңілімізді емеп, сендерге рахмет айтып отырамыз ішімізден. Ұлт саулығы менен қоса өзек жарт деген бір жақсы бағдарлама. Вот соны көп көрем, туған өлкем деген бағдарламаларың бар. Жаңа бейне туралы айттым, сосын әр аудан туралы жаңалықтар беріп тұрасыңдар. Вот сол жаңалықтарды өте біз қарап тұрамыз. Осы бұрындан кеатқан біздің Қаршыға деген көне журналист болды, ардагер журналист, Айтыкүл деген журналист болды көне бұрындан келе жатқан. Солардың жақсы берген материалдарын тыңдап, біз құлақ құрышымыз қанған. Кейінгі кезде осы мына Үштағанда деген нені көп тыңдайым, сол естем соның Айнұрдың жүргізетін, сол Айнұрдың жүргізген Үштағаны, Мөлдірдің жүргізетін шығармалары бізге жақсы ұнайды. Аймақтың бастарнасында әртүрлі жастағы көрермендерге арналған түрлі ток-шоулар, ойын-сауық және танымдық бағдарламалар, қоғамдық саяси, ақпараттық сараптамалық хабарлар мен жаңалықтар күн сайын көпшілік назарына ұсынылады. Қызылорда телеарнасын қалт жібермей көретін қарт көрерменіміз өзінің жүрек жарды лебізін жеткізіп, ұжымға шығармашылық табыс тіледі. Қызылорда телеарнасының 30 жылдығымен құттықтай отырып, сәттілік тілей отырып, әрі бата, әрі тілек есебінде өлең бар сол айтып берейін. Көрсетілім бағдарлама ауқымы кең, билік пенен халық тілін табатын кең, теледидар ұжымына жаратқаннан ауыз бірлік табыс бер деп тілеймін мен. 30 жылдықтарың құтты болсын, ауыз бірліктерің болсын, талаптарың оң болсын. Ал аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Оразғали Бекбаров телеарна тәрбие құрал деп санайды. Себебі ұмыт болып бара жатқан салт-дәстүр әдет-ғұрыптарды жаңғырту, төл өнерді насихаттап, ұлттық құндылықтарды ұлықтау мақсатында Қызылорда телеарнасының атқарып жатқан жұмыстары ұшан теңіз. 30 жылдың ішінде қаншама азаматтар осы телевидениені басқарып, мынау облыстың, өзіміздің егеменді еліміздің жетістіктері мен кемшіліктерін ұлттық үрдісті, ұлттық салт-сананы, әдет-ғұрыпты осы телевизор арқылы біздің өскелең ұрпаққа үйретіп жатқанына мен өз басым қуаныштымын. Жастарды тәрбиелеуде ұмытылған кішкентай да болса өзіміздің ұлттық салт-санамызды қалыптастыруға осы телевидениенің үлкен зор көмегі болып отыр. Міне біздің басты жетістігіміз көрермен алғысы. Біз сіздер үшін қызмет етеміз және көңілден шығуға тырысамыз. Ендеше төріңізде төл арна қосулы болсын. Әкімдер Жолтаев, Нұржан Мұзарапшин, Тұсқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.